Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Яғни бүгін біз өтетін тақырыбымыз 6 сыныптар үшін, яғни қазақ хандығының құрылуы тақырыбын өтеміз. Бұл сабағымыздың зерттеу тақырыбы неліктен қазақ хандығы орталық Азиядағы алғашқы ұлттық мемлекет деп саналады. Яғни бүгін осы сабақты зерттеу сұрағының біз қазір жауабын сіздермен бірлесе отырып бірге табатын боламыз. Яғни бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты Қазақстан аумағындағы мемлекеттердің басқару жүйесінің ерекшеліктерін анықтау, қазақ хандығы құрылуының тарихи маңызын анықтаймыз және Мұхаммед Хайдар Дулатидың тарихи рашид еңбегінің маңыздылығын түсінетін боламыз. Бүгінгі сабағымыз жоспары, яғни осы хандықтың негізін салушы Керей мен Жәнібек, хандықтың аумағы, осы қазақ хандығының этникалық құрамы және осы қазақ хандығының көрші елдермен қарым-қатынасы. Бұл осы қазақ мемлекеттігін қалыптастырған басты себептер не болды? Оған тоқталатын болсақ, яғни қазақ халқының құрылуы, қазақ халқының жүздерінің айқындалуы, әлеуметтік қатынастардың нығаюы. Жалпы енді бұл сол уақытта осы қазақ хандығының құрылуына қандай алғышарттар қалыптасты? Яғни қазақ хандығы Әбілқайыр хандығы мен Моғолстанның ішкі қақтығыстар нәтижесінде құрылды. Яғни алғышартының бірі, одан кейінгі алғышарты, яғни 1457 жылы Әбілқайыр ханның билігінен наразылық жаппай көшу тасқын туғызды. Осы алғышарт болып қалыптасты қазақ хандығының қалыптасуына. Енді осы қазақ хандығының дербес мемлекет болып қалыптасуына түрткі болған себептер не? Яғни ол 15 ғасыр орта шенінде Әбілқайыр хандығында тоқтаусыз өршіп отырған ішкі феодалдық қырқыстардың үдейе түсуі, Әбілқайыр ханның 1457 жылы ойраттардан жеңілуі, оның беделінің түсуі, осы жеңістен кейін хан өзінің қолдамаған сұлтандарды қуғын-сүргіндерге ұшырата бастауы, осы жағдай Керей мен Жәнібек сұлтандарға да өзінің әсерін тигізген болатын. Жалпы енді бұл қазақ хандығының негізін әрине балалар сіздер де білесіздер, бұл жаңағы Жәнібек пен Керей. Жәнібек хан кім, ол кім? Бұл Әбу Саид, яғни орыс ханның ұрпағы, Барақ ханның кіші ұлы. Ал Керей хан орыс ханның немересі, Болат ханның ұлы, қазақ хандығының алғашқы ханы. Қазақ хандығының құрылуы туралы жалпы жазған тарихшы кім? Яғни хандықтың алғашқы құрылған кездегі, яғни құрылған алып жатқан жері Мұхаммед Хайдар Дулатидың айтуы бойынша Қозы басы мен Шу аумағы болған, қазіргі мынау Жамбыл облысының аумағы. Бұл аумақта Жетісудың батысы Қозыбасы тауы болған, атақты Үшқоңыр жайлауы қырғыз жерімен шектесетін. Мұнда жаңағы Керей хан тұрған болатын. Қазақ хандығын мінекей балалар көріп отырмыз. Ең алғашқы осы қазақ хандығы алғашқы құрылған кездегі қазақ хандығының алып жатқан жаңағы аумағы, оның ішінде жаңа кірген ұлы жүз, орта жүз және кіші жүздің алып жатқан аумақтары мінекей осы картадан көріп отырмыз. Жалпы енді бұл қазақ хандығының этникалық құрамына келетін болса, яғни халқының құрамы 15-14 ғасырларда Қазақстан жерін мекендейтін қазақ тайпалар Ертістен Жайыққа, Алтайдан Каспий мен Аралға дейінгі кең байтақ даланы қоныстанған тайпалар болатын. Қазақ даласының негізгі тұрғындары бұл жаңағы Үйстін, Қаңлы, Қоңырат, Қыпшақ, Найман, Керей, яғни тағы да бастаған көптеген тайпалар осы қазақ хандығының негізгі құрамын құраған болатын. Бұл тайпалар осы тайпалардың барлығы қазақ халқының біртұтас мемлекет болып құрылуына, оның ұлттық этникалық құрамына үлкен үлес қосқан тайпалар болып табылады. Енді көршілермен қарым-қатынасы қандай болды? Оған тоқталатын болсақ, яғни бұл қазақ хандығының алғашқы қарым-қатынас жасаған елі бұл не? Моғол хандығы болған болатын. Моғол ханы Есенбұғының қазақ хандығымен жақсы қарым-қатынас орнатуының негізгі себебі не? Бұл жаңағы Әбілқайыр мен Темір әулетіне қарсы қазақтардың күшін пайдаланғысы келді. Сол себепті ол жер берген болатын және ойраттар шабуылынан Моғолстан шекараларын қорғау. Сол мақсатта осы қазақ хандығымен осы Моғолстан ханы Есенбұға қарым-қатынас орнатқан болатын. Енді қазір балалар осы айтылған мәліметтер бойынша қазір тапсырма орындайтын болсақ, мінекей бірінші тапсырмамыз Керей мен Жәнібек ескерткіші 2010 жылы қай қалада ашылды? Яғни жауап не? Керей мен Жәнібек ескерткіші Астана қаласында, яғни 2010 жылы ашылды. Автор астаналық жас мүсінші Ринат Әбенов ескерткіштің ұшар басына дейінгі жалпы биіктігі 12 метр, орналасқан жері Қазақстан Республикасының алғашқы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың мұражайының алаңында орналасқан болатын.
Енді Мұхаммед Хайдар осы қазақ хандығы туралы бізге мәлімет берген осы Мұхаммед Хайдар Дулатидің ескерткіші қай қалада ашылды? Яғни бұл жаңағы Қазақ университетінің ескерткіш Тараз қаласындағы 1998 жылы Сүлейменов көшенің бас, яғни корпусының алдында Мұхаммед Хайдар Дулати мырзаның 500 жылдығына арналған, яғни салынған болатын. Ескерткіштің биіктігі 3 метр болады. Толған ел, келесі тапсырамыз, яғни толған ел тарихын таспен жазады, тозған ел тарихын жаспен жазады деген. Яғни осы мінекей балалардың жаңағы өткен мәтін бойынша өткен болсақ, яғни қазақ хандығының құрылуы қандай мемлекеттердің ішкі саяси жағдайына байланысты болды. Осыған жауап беріп көрейік. Яғни әрине оны білеміз. Бұл қай мемлекеттерменен? Яғни Әбілқайыр хан дәуірінен Моғолстан мемлекетіне тікелей байланысты болды. Осы мемлекеттердің ішіндегі жағдайға байланысты қазақ хандығы құрылған болатын. Жақсы. Енді келесі сұрағымыз, қазақ халқының Жәнібекпен келе бастаған бөлігінің шығыс тиісті қыпшақтан Моғолстанға көшуі қай ғасырда болды? Кәнекей осы. Яғни жауабы не? Бұл 15-ші ғасырдың ортасында. Яғни дұрыс. Енді қазақ халқының Жәнібекпен келе бастаған бөлігі қай хандықтан бөлініп кетті? Әрине, бұның да жауабы не? Әбілқайыр хандығынан бөлініп кеткен болатын. Жалпы енді балалар, бүгінгі сабағымызда біз енді осы қазақ хандығының құрылуы, оның жаңағы қандай жағдайларға байланысты болды, қандай елдермен қарым-қатынас орнатты, соны біз қысқаша түрде нақтылап, қайталап шықтық деп ойлаймыз. Рахмет назарларыңызға. Бүгін енді осылай мінекей балалар, қазақ хандығы құрылуы тақырыбын қайталап, әрі қарай өзіміздің білімімізді нақтылап отырмыз. Бұл қазақ хандығының құрылуы осы Қазақстан тарихында өте бір сындарлы кезеңдерде дамып келеді, өте ауыр жағдайда құрылды. Осы білектің күшіменен, найзаның күшімен құраған осы қазақ жерімізді бір сақтау және өзіміздің тарихымызға құрметпен қарау, ол әрбір өсіп келе жатқан жас ұрпақтың парызы деп санаймын. Сондықтан біз өзіміздің тарихымызға құрметпен қарай отырып, біздің әрбір болған оқиғаны, әрбір осындай осы маңызды оқиғаларды үнемі есімізде сақтап, оны ары қарай жеткізіп, дамыта отыруымыз керек. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға